Послелоги «бірге», «қатар», «қоса» сочетаются со словами в көмектес септік и обозначают одновременное действие двух объектов либо явлений. Жасалу жолы. Түбір көмектес септіктің жалғаулары: мен, бен, пен. Қатар, қоса. Мысалы, Айнұр мектепті менімен бірге бітірді. Айнур окончила школу вместе со мной. Концертте Асанмен қатар отырдым. На концерте я сидела вместе с Асан. Мен досыммен бірге қонаққа бардым. Я ходила с другом в гости. Айжан әжесімен қатар келді. Айжан пришла вместе с бабушкой.